Халқымыз итке жеті қазынаның бірі ретінде қараған. Ал мысықты пайғамбарымыздың өзі оған Алланың игілігімен сәлемі болсын жақсы көргенін білеміз. Үйде ит мысық ұстау дұрыс па, бұрыс па? Олардың пайда зияны туралы не білеміз? Бүгінгі хабарымызда осы сұрақтардың жауабын іздейміз. Үй жануарларына келетін болсақ, ең бірінші бұл ит. Ит адамның қазынасы, әрине итті бағалай білу керек, бірақтан да оның әртүрлі иттерден жұғатын әртүрлі жұқпалы аурулар да болуы мүмкін. Ол өз бала емес, жалпы үлкен адамның организміне де әсер етеді. Алматы қаласының тұрғындары үй жануарларын асырай ма екен? Бұл жайында көпшіліктің пікірін білуді жөн көрдік. Үй жануарларын асырайсыз ба? Ұстаймыз, иә. Бір итіміз бар, екі мысығымыз бар. Иә, ит ұстайым, итім бар. Үй жануар болғанда мысық ұстаймыз. Мысық, частный үйде мысық ұстаймыз. Мысық жоқ, енді былай айтқанда ит бар, міне мал бар. Үй жануарлар бар, мысық. Мысықты енді керегіз ұстаймыз, тышқан үшін. Ал итті өмір бақи ұстаймыз. Сауалнамаға қатысқан адамдардың 100% үй жануарларын асырайтыны белгілі болды. Ал педагог Азиза Тәжмұхамед қызының пікірінше, үй жануарлары бала психологиясына ерекше әсер етеді дейді. Үй жануарларын жалпы үйде асырау, ұстау мәселесіне келетін болсақ, балаға негізінде жаңа ғалымдардың айтуы бойынша үй жануарларын үйде асырау, ұстау ол пайдалы екен. Қай жағынан дейтін болсақ, бала оған мейірленеді, баланың бойындағы қамқорлық сезімін күшейтеді. Мысалы, тағы бір несі, бала оған жаңа не дейді, қамқорлық жасайды, оған күтім жасайды, мысалы, оның ауырып қалғаны, оның секіргені. Былайша айтқанда баланың мысықпен ойнауы, күшік болса немесе мысалы, мысық қой енді көбінесе қалада асыралынатын. Сондықтан да ойнаған кезде соның жаңа секіргені балаға үлкен бір қуаныш сыйлайтын негізінде. Екеуінің қарым-қатынасы және қоғамдағы сол мейірімділік оянады да балада. Содан ол өзінің айналасында ортаға, қоршаған ортаға мейірімді бала болады. Сол мейірімділік қалыптасады былайша айтқан кезде. Бала дәрігері Перизат Мыңбай қызының айтуынша, үй жануарларын алмас бұрын жақсылап ойлануға жет. Мысық және бұл әрбір үйде бар қазір, әрбір екінші үйде кездеседі. Мысықты тағы да айтсақ, ең бірінші бұл өзінің жеке паспорты болу керек, ол мысық жайлы сен мәлімет білуің керек. Ол мысықтың өзінің екпелері болу керек, ол мысықтың өзінің әр мезгіл сайын салынатын өзінің жаңағы дәрілер, вакциналар болу керек. Мысықтан шығатын аурулар өте көп. Оның біріншіден алатын болсақ, паразиттерді, ішек құрттар деп жатамыз. Ішек құрттар қазіргі таңда өте күрделі мәселе. Бұл әлемдік мәселе. Өйткені мысықтың түріне қарап алат, аппақ, әдемі, пушистый деп, ал оның ар жағындағы қандай ол ауру қоздыратын жайлы көп ата-аналар мәлімет білмей жатады. Ол паразиттер ең бірінші тоқталатынымыз, лямбли аурулары деп жатады, ішек құрттары, аскарида аурулары, болмаса таксокар аурулары жиі-жиі кездесетін. Адамдарға көп аурулардың үй жануарларынан жұғатынын білесіз бе? Оны айтып жатады, бірақ енді өзім үйде ауырып көрген жоқ. Енді шығатын шыққан шығар, енді біздерде ондай ауру шыққан жоқ. Ол ит мысықтан жұғатын аурулар болғанда сен жылына оның вакциналарын ектіріп тұрсаң неге ауру болады? Негізі оның вакцинасын ектірмейді, жоқ дұрыс қарамасаң одан ауру тарамағанда не істейді? Енді қалай ол? Кейбіреулері үйінде ұстайды, бірге тамақ ішіп отырады, баланың қаралмайды, бірге жүреді. Ит жегенді ананы деп бала жейді, мысық жегендер бірге араласып жүреді, оларға конечно жұғуы мүмкін ғой, кезінде уақытысында дәрілерін салмаса. Үй жануарларын асырайтын бала басқаларға қарағанда ерекше болады дейді педагог Азиза Тәжмұхамед қызы. Ал енді тағы бір екінші бір пайдалы жағы мысық жалпы асырау. Бұл балалардың ортасында дейді өзін сол достарына өзінің мысығы немесе иті, күшігі туралы, қозысы туралы жалпы айтып келген ол балаға бір қуаныш екен, мәртебе екен. Өйткені менің үйімде мысығым бар, қошақаным бар, оның қылықтарымнан дай деген сияқты баланың сөзді қорында дамытады негізінде. Бұл өзінің
бар нәрсесін айтып беру, оны сипаттау, мысалы үшін, бұл тілдік қорында дамытады баланы, сөйлеуін, ортаға жаңағы таныстыру, мысалы, ол бізге қарапайым дүние болып көрінгенмен, негізі баланың ортада көсіліп сөйлеуінің өзі ол үлкен бір жетістік негізінде. Ал керісінше қоғамдық ортаға шыққан кезде үйде бұзық болып қоғамдық ортада тұйықталып қалатын балалар бар да, бұның барлығы осындай жаңағы кедергілерден топқа түсіп сөйлей алмайды. Ал жаңағы мысығым бар, менің үйде мынандайым бар, ол бүйтеді, секіреді, менімен ойнайды деген сияқты қарым-қатынасын балаларға түсіндіріп беру жағынан да бұның пайдасы бар. Тазалық талаптарын қатаң ұстанған жағдайда ғана үй жануарларын асырауға болады дейді бала дәрігері Перизат Мыңбайқызы. Үй жануарларын қолданғаннан кейін әрине балаға ол түсіндіріп айту керек. Ол үй жануары, оны сүйу керек, оны баптау керек, оны өсіру керек, бірақ және де оның әртүрлі қатерлері және де болу керек, оны түсіндіріп айту керек. Және де көше жағдайында жүретін жабай мысықтар өте көп, сол мысықтар, күшіктер болмаса, олардан абай болу керек. Бізге де келіп жатады, көршінің мысығын болмаса көшеде жүрген мысықпен ойнаған, аулада жүріп ол тырнап алған, болмаса тістеп алған, көп жағдайлар болып жатады. Енді оларды біз арнайы, конечно, арнайы үлкен стационарларға жіберіп, өзінің сыворотка деп айтады, против столбняка, против сыворотка салып жатамыз. Осындай жағдайлар болмас үшін, осындай жағдайлар түсіндіріп отыру керек. Үй жануарларын асыраған бала оларға қамқорлық танытып, жауапкершіліктің жүгін сезіне өсет дейді Азиза Тәжмұхамедқызы. Ал енді өзім кішкентайымда сол мысықтарым болды, 10-11 класқа дейін сол үлкейгенше мысықтарыма қамқорлық жасап келдім. Бірақ енді өкінішке орай, қазіргі қоғамдағы болып жатқан экологиялық жағдайларға байланысты аллергия деп, қазір екінің бірі аллергиядан шағымданатын болды. Сондықтан менде мысыққа аллергия болды. Сол үшін өкінішке орай балаларым мысық асырай алмады. Бірақ біреудің үйіне барса, біреудің үйіне мысық көрсе, көшедегі мысықты көрсе, соған жаңағы қамқорлық жасауға асығып тұрады. Ол бірақ бірден бала оған бой үйренбейді. Оған анасы демеу болу керек, әкесі немесе ана мысыққа нан бер деген сияқты соған итермелесе, сол кезде балада қамқорлық нәрсе түрткі болады, оянады. А өздігінен ол қой мен мысыққа нан берейін қарын ашып жатыр деп ойланбайды ғой. Сондықтан да жаңағы үйде түрткі болатын ата-ана негізінде. Жанашырлықты, мейірімділікті бала ата-анасынан үйренеді. Ата-анасы үй жануарларын жақсы көрмеген жағдайда баланың ит мысықты жақсы көріп кетуі сирек кездесетін жағдай. Қамқорлықтың қандай болатындығын көрсету, мысалы, мысықпен ойнаудың өзін қалай болатынын көрсету, мысалы, бір балалар бар, мысықпен ойнауды білмегендіктен мысықты жаңағы қылғындырып, оның тырнақтарын жаңағы кесіп деген сияқты, оны орап тастап, байлап тастап қинайтындар бар да. Бұл әрине үйдегі ата-ана оны да ауырады, сен солай жасаса жақсы көресің ба деген сияқты үйде бір тәрбиені ата-ана беріп отырмаса, ол бірақ үйде мысық асырасаң болды, балаң мейірімді болып шығады деген нәрсе шықпайды. Оған да бірақ ата-анасы асырап отырып, сол мысықпен бірге баласына тәрбие бере бастайды ғой. Бұған былай қарайды, бұған солай қарайды дегеннен кейін бала да ортаға шыққан кезде қамқорлықты сезінеді. Басқаларға жан ашу, мейірлену, сол нәрсеге баланың бойы үйрене бастайды. Бүгінгі бағдарламамызда үй жануарларының әкелер пайдасы мен тигізер зиянын қарастырдық. Бір мамандар оларды қауіпті десе, өзгелері олардың пайдасы басым дейді. Дегенмен, үй жануарларын асырау немесе асырамау әр адамның өз еркінде.